бул таныстыктан кийин бир 10 жылдык деградацияга ушадым деген. Бир кыйын болуп кетти мага мына аңгемени эстеп. Бирок жарайт энди ар карай багдарламабызды жалгастырабыз жана жалгастыратын такырыбыбыз биздин жубумуз студиямызда отурган Ярасыл жана Агырке келиңиздер. Hoş geldiniz. Endi kişkene Erke Bulan'ın әңгімесінен шығайық, бір кішкене салмақты әңгіме айтайық, ше, шынайы бір жұптың арасында болып жатқан бір шынайы дүниелер жайлы. Менің бір сұрағым бар, байқауым бойынша, өйткені өздерің байқадыңдар, осы аптада бір күн болмадым мен эфирде, бірақ эфирді қадағалап, бақылап отырдым эфир сыртында. Және бір байқағаным, сендер ортаға шыққан кезде бір талқылайтындай bir asra bir meseleler jok siyaqtı olup görünüyor. Yeah. Kündelikte kezdesuler bäri jaqsı, asıqpaymız, adım adım kele jatırmız degen siyaqtı. Bırak ortadan kalay şıqasıñdar mına jaqqa kelip oturganda. Nağız kızıqtardıñ bäri o şaqta bastalatın siyaqtı. Yeah. Bir kün, mısalı, men bolmağan künü baqılap otsam, efir bastalğalı ırsıp oturdıñdar, efir bitkenşe ırsıp kettiñdar. Bir kädimgi kıyın meseleler talqılap jatqanday türlerin bar. Ерекше бір мен шынымен де бұлар неге ортаға шыққанда осыларды айтпайды да? Қалай неге шынымен ортаға шыққанда осыларды айтпайсыңдар? Жоқ әлде ортаға шыққанша олар шешіліп кетеді. Шешілгендей болады. Мысалы қарашы оның тіпті видеолары да бар деп айтып жатыр маған Олжас. Көрерменге де бұл түсініксіз өйткені. Көрермен мынаны көреді, ал сендер ортаға шыққан кезде жаңағы бәрі жақсы деген әңгімені тыңдайды. Диссонанс үлкен. Өздерің байқаңдаршы. Мен көрерменмін. Инстаграмға кірем, мынаны көрем. Ортаға шығасыңдар, тәтті әңгімелерді естейм, бірақ біреудің әңгімесі болып жатқан кезде сендерге көзім түсіп кетсе, бір соғыс жағдайы болады. Қалай бұл? Қалай түсінеміз? Соғыс өте көп негізі бізде. Иә. Эфир сыртында бір ұрыс қаламыз. Неге? Бұл кенеттен ұрыс қаламыз. Бірақ сол кезетті бір шешілген сияқты болып сөйлесеміз де, эфирге кіреміз. Эфирде осылай әңгіме айтамыз да, потом шыққаннан кейін қайтадан басталады. И және ол мына бір мәселе жоқ деп өзіміз шеше саламыз деп жүрген үстіп көрерменнің көзінше айтамыз да, бірақ ол уже бір үлкен бір нәрсеге келе жатыр да. Оның себебі біз жаңаға ашылып сөйлесеміз дейміз. Негізі шындықтың көзіне қарасақ біз үлкен мәселелерден қашып жүрміз де. Бізге қазір жақсы міне, қазір сәтте жақсы. Біз сол сәтпен ғана жүрміз де. Яғни алдап жүрміз өз өзімізді. Мүмкін солай да айтуға болады. Өмір сүрейінші деген сияқты, иә. Болашаққа үңілуге қорқып жүрміз, өйткені болашаққа үңілсек үлкен мәселелер шешіледі. Болашаққа үңілуге қорқып жүр шығар. Жүрміз емес, жүр. Жүр. Жоқ, жоқ, мен айтайыншы. Сен қайда білесің, оны тұра тұршы. Біраз айттым деп тұр ғой. Жарылып кетейін. Неге жүр? О, брат, из голоса. Мынаны айтпай қойшы. Ағырке. Осы бір соңғы кездесу шығар алдында, иә, екеміз уже ашылып сөйлесе бастағанбыз, бірақ әлі толық емес. Неге расыл айтып айтып отыр? Негізі айттым ғой мен алдында. Ағырке, былай келсекші, қазір жарты тондық Ағыркенің монотон әңгімесін айтпашы кішкене. Тірілеп, дұрыстап, неге Ерасыл сенің жігітің сөйтіп айтып жатыр? Маған кәдімгі бір ұрысқан кезде ашуланып көзім бадырайып шыға келгендегі Ағыркенің сөзімен айтшы маған. Сол сөйтіңдерші, құдай үшін. Иә, осы жерде мен де қосып жіберейінші. Енді шынайы жандардан шынайы әңгіме естейміз деген ниетіміз бар да, бірақ бүгін тағы не ұйымдастырып келдіңдер? Тұра тұршы. Иә, айта бер. Негізі наверное, мен андай отношениям басында бастаған кезде бәрін бір идеальны қылып көрсеткім келген шығар. Көрсеткім келген шығар, бірақ
Ондай дүниелер жоқ өмірде. Жоқ, ондай дүниелер бар, бірақ мен көрсеткенде емес қой, әрине. Біз енді қыз балдар әдемі қылып көрсеткенді жақсы көреміз ғой. Және де мен өткенде YouTube-та сұхбат берген болатынмын. Отбасым жайлы. Бір-екі кедергілер болып жатыр деген сияқты. Яғни отбасың жайлы бір-екі кедергілер бар. Және ол кедергілер қандай? Ерасылға айттың ба? Отбасындағы кедергілер қандай болуы мүмкін? Тойға әлі дайын емеспіз болуы мүмкін. Ерасылды біз қарастырмаймыз күйеу бала ретінде болуы мүмкін. Қандай кедергіге ұшырапты және Ерасылдың хабары бар ма бұдан? Жарнамадан кейін. Сүйіктім сериалы және бүгінгі санында әңгіме Ажар мен Ильяс жайлы екен. Бірақ егер Ажардың есімін Абылай деп, Ильястың есімін Аружан деп өзгертсек, тура біздің бағдарламаға ұқсас. Сонымен бүгін көретініміз, Ажардың ойы өзгере ме? Ильяс неден қорқады? Ажарға тағы кімдер ғашық? Ғауһардың көңілдесі Саяттың шынайы бет-бейнесі қандай? Бәрі бүгін шет жағасын көріп алайық. Келсе келе берсін. Сіз бізге не үшін келіп тұрсыз? Мына жерде ары-бері істететін жұмыстарың бар ма? Жұмыс табылады ғой. Енді шөберелде болғалы отырмын. Қартайғанда Құдай дұғамды қабыл қылып немерелі болдым ғой. Не болып қалды екен, дәрігер қызыма не болды? Кешіріңіз, қазір ештеңе айта алмаймыз. Больницаға барып тексереміз. Оған не болды? Сенің әлгі оңбаған қайратың зорламақшы болған. Негізі дарын бұған ешқандай қатысы жоқ. Маған жаныңыз ашымай ма? Шынымен де, ағырке, тура осы телехикаядағыдай жарты тон мен кәдімгі әдеби интонациямен сөйлемей, нағыз, нақты, не бар, қандай мәселе, не шеше алмай жүрсіндер, бәлкім көмектесере аламыз, бәлкім шеше аламыз. Бағдарламаның негізі осы сендердің араларында туындаған мәселелерді үлгі ретінде көрсетіп, шешу жолдарын ұсыну. Вот, мен осы шешу жолдарын өзім негізі зерттеп сүйтіп жүрген болатын, бірақ бізде қарым-қатынас бір деңгейде тұрып қалыпты. Бұл ары қарай не дамымайды, не өспейді, не өшпейді дейді ғой. Өйткені ағырке бір үлкен нәрселерден қорқады. Ашылып іштеңке айтпайды. Мен оны былай пайыздық деңгеймен не істегенде өз қаншалықты ашылады, соншалықты ғана білемін де. Негізі көп нәрсені білмеймін, көп нәрсе кедергі келтіреді негізі. Оны біліп тұрмын мен, сезіп те тұрмын, бірақ айтпайды. Сезімі дұрыс па? Негізі иә. Ерасылдың қалай айтсам, сұрақ қояды, көп ашуға тырысады, былайынан да, былайынан да әртүрлі сұрақтар қояды, бір ашылып ағырға бірдеңкелер айтатын шығар деген сияқты. Бірақ айтып отырмын ғой, мәселе өте көп. Мен айтпаймын, отношениям ойбай жаман болды, бір жаман болып баратыр, біздің сезіміміз өшіп баратыр деп. Қазіргі сәтте жақсы, ал болашақты ойлайтын болсам, кішкене уже ойланып қалып жүрмін да. Яғни сен Ерасылмен болашақ көрмейсің бе? Жоқ, ондай емес, әңгіме көрмеймін деген емес. Бір сұрақтар шешілмей жатқан болашаққа деген бір мәселелер бар. Ну, хорош. Сөйлесіп отырамыз. Бей кенеттен жылай салады. Емен не ойлап? Өткен Антайда бұл кісі Ерасыл деген адам Антай. Адаммен жақсы сөйлеседі және тыңдай білетін адам да. Және маған подходты жасай алады ол. Сұрақ, дұрыс сұрақ қойып білетін адам. И және менің жанды жерлерімді бетіп түрткен кезде, менде эмоция ұстай алмай, мен жылап жерем. Сонкен қайтадан өзімнің жаңағы немді киіп аламын да, қайтадан бетіп жиналып аламын. Сөйтіп әңгімені солай созамыз да, Ерасыл келеді да, қайтадан ақырында болсына осылай маған дұрыс сұрақ қояды да, мен қайтадан жылатады да, бірақ ешқандай жауап ала алмайды менен. Мен өзім бір жауаптар бере алмай жүрмін. Ол қандай сұрақ қойып жүр, сен қандай жауап бермей жүрсің? Түсініксіз әңгіме болып жатыр бізге. Айта кетсем, біз өзіміз түсінбей жүрміз. Жаңағы, иә, жоқ, бәрі керемет, бәрі жақсы, қарым-қатынас та, бір-бірімізге деген махаббатымыз да, сыйластығымыз да барлығы орында. Жоқ, нақты қандай сұрақтары сені жылатады? Бүйтіп сұрайықшы, жылатады емес. Нақты, сен мысалы, адам қашан болашақты ойлаудан қашады. Нақты бір, мен бұны өте алмаймау деген бір кедергі бар кезде. Ондай кедергі бар ма? Ондай кедергі бар. Біреу деп айтпаймын, бірнешеу. Ондай бірнеше кедергі бар. Яғни сен Ерасылдың қасында болашағыңды көргің келіп ақ тұр, бірақ белгілі бір факторлардан бәлкім бұл болашақ болмайды-ау деген сияқты бір ой бар.
Және соны ашық айта алмаймыз. Ашық айта алмаймын. Мына жерде маған айтпаған нәрсе, бұл жерде де айтпайды деп ойлаймын негізі. Е, бірақ не түсініп отырмыз? Мен өткенде де айтып өттім ғой, Ерасылды бір жыл танимын, бірақ әлі түсіне алмай келатырмын деп ше. Ағыркеде де сол, ол Ерасылға сенбейді үйткені. Қашан не тоқтады деген, қашан не деді деген деп өз бір сомнениемен жүрді. Ашылайын десе. Мәселе емес, емес ау. Сенім мәселесі емес ау. Өйткені сенім мәселесі болса, онда ол ашылмайтын еді, эмоциясын көрсетпейтін еді. Айтып отыр ғой, мен кірпі сияқтымын, жаңағы ішіме қамалып қаламын. Содан кейін ол бір белгілі нүктелерді басады да, мен кішкене ашыламын. Содан кейін ашылғанымды өзім аңғарған кезде қайтадан жабылып болып қаламын деп. Яғни, неге сен Ерасылға толығымен ашылуға қорқасың? Жалпы... Жүрегім ауырады деп қорқасың ба? Ертең Ерасыл қасымда болмайды, болма ықтималдығы жоғары. Сол кезде жүрегім ауырмасын деген қорқыныш па бұл? Өтірік қорқыныш. Сіз жалпы, даже бір сырласатындай, өзінің мен досы бар дегенге де күмән бар, үлкен. Доса? Даже бір, өзің бір сырласатын адамын болады ғой. А, ағыркенің досы. Бұлай сұрақшы, ол қандай факторлар? Қара, карьера, жеке өмір, отбасы, ата-ана разылығы қай фактор? Жоқ, енді факторлар көп қой. Ерасыл бүгін ашылмайды ау деп отыр, бірақ бұл мәселені ашпасақ, онда бағдарламаны жасаудың да бір мәнісі жоқ. Былай жасайық, ертең сендер ортадасыңдар. Ертең осы әңгімемен бастаймыз және ертең мен сенен бір ашылып айтылған әңгімелерді күтем, шешілмей жатқан мәселелеріңді шеш, немесе қандай мәселелер бар екендігін айт. Ертең Ерасыл Ағырке бұл мәселелерді көрермен алдында кем дегенде талқылауымыз керек деп ойлаймын. Ертең 15:00-де. НТК арнасы, сау болыңыздар. Шақырсам шықпа үйіңнен, біреу барма шығатын сенді көңілден, сезімімді байламай сүйемін деші.